Қазақстан 2050 стратегиясы біздің басты ұстанымымыз болмақ. Өйткені бұл құжат егемен еліміздің жаңаша даму кезеңін айқындап берді, дейді саяси партиялардың облыстық филиалдағы басшылары. Бұдан бөлек Қазақстан қуатты, бәсекеге қабілетті ел екендігін дәлелдеді. Яғни қиын жылдар артта қалды. Өрге жылжу үшін жойқын серпін бар. Ендігі мақсат көп болып бірігіп, жаңа стратегиялық бастамаларды алға қойылған жоспарлау. Сондықтан бүгінгі басқосуда өзара ынтымақтастық меморандумына қол қойылды. Бұл жұртымыздың бағы базарлы, ертеңі ажарлы болуына кепіл болатын қадам. Саяси партиялар осылай деп уағдаласты. Биылғы жолдаудың ең бір ерекшелігі Қазақстан мемлекетінің негізгі иесі қазақ екенін айқындап берді. Елбасы әрбір азаматтың мемлекеттің ертең үшін, өзінің болашағы үшін аянбай еңбек етуге шақырды. Бұнда барлығы көрсетілді. Мәдениет, әдебиет, тіл, рухани барлығы қамтылды. Бұл биылғы жолдауды ерекше жолдау деп көреміз. Және бұндағының барлығын қолдаймыз. Сол үшін барлық партиялар бірігіп меморандумға қол қойдық. Келешекте сан тарапқа тартпай, жұдырықтай жұмылып, елдің бірлігі үшін, болашақ ертең үшін аянбай еңбек етеміз дегім келеді.